Алғашқы күні жабық есік форматында өтті. Басқосуға Башар Джафари бастаған Сирия үкіметі, Біріккен Ұлттар ұйымы мен кепілгер мемлекеттер, Ресей, Иран, Түркия және Сирияның қарулы оппозициясы, бақылаушы ел ретінде Иордания делегациясы келді. Тек Америка Құрама Штаттары қатысқан жоқ. 9-шы раундтың қорытындысы бүгін оқылды. Маңызды құжатта өзгеріс аз. Процеске қатысушылар Сириядағы тыныштықты қалайды. Тараптар күні қиындаған халыққа көмекті тоқтатпаудан басқа Қазақстанда тыйым салынған Даиш, Джабхат ан-Нусра, Аль-Каида сынды содырлар тобына қарсы күресті жалғастыруды. Сирия бойынша Астана процесінің кезекті 9-шы раунды өз мәресіне жетті. Соңғы 2 күн ішінде келіссөздерге қатысушы тараптар Сириядағы жағдайды әрі қарай тұрақтандыруға және ондағы гуманитарлық жағдайды жақсартуға бағытталған аса маңызды әрі мазмұнды келіссөздер өткізді. 10-шы Сирия қақтығысына қатысты келіссөз Ресейде өтеді деп шешті тараптар. Сочи қаласында саяси жиын шілде айына жоспарланып отыр. Место проведения очередной встречи. Сирия жөндегі жоғары деңгейдегі 9-шы халықаралық кездесуді Астанада өткізетіндігі үшін шынайы ризашылығымызды білдіреміз. Сирия жөндегі жоғары деңгейдегі келесі халықаралық кездесуді 2018 жылдың шілдесінде Сочиде өткіземіз деп шештік. Естеріңізге салсақ, Астанада Сирия мәселесі бойынша осыған дейін 8 рет келіссөздер өтті. Біріккен Ұлттар ұйымының ақпарына сенсек, Сириядағы қақтығыс салдарынан 5,5 миллионға жуық адам елден қоныс аударған. 2011 жылдан бері қарулы қақтығысты тоқтату барысында қауіпсіз аймақтарды құруға қол жеткізу ең үлкен жеңістің бірі болды. Бұл өз кезегінде елдегі шиеленісті бәсеңдетуге септесті. Нұржан Садырбай, Нұрлан Өтеген, Дәурен Зарипов, Алматы телеарнасы, Астанадан.